Алейкум, қазақ елі! Сіздермен бірге «Алаш Экспорт» компаниясы. Алдарыңызда Kia Carnival 3.5 литрлі бензин. Көлігіміз небәрі 19 мың шақырым жүрілген, өте жақсы жағдайда, ұрылмаған, соғылмаған. Алдыңғы светодиодты фарлары, осындай решеткалар өте әдемі көрінеді. Жаңа көлік. Және де жанғы камералары, датчик мертвых зон, бесключевой доступы бар. Көлігіміздің осындай аяқ қоятын алюминді порогтары, электропакет, память сиденье, плавающий сиденье. 2021-дің 6 айында шығарылған. Көлігіміздің салоны осындай ашық, әдемі түсте. Мына 19 035 шақырым жүрілген. Көлігімізді пуш стартпен оталдырамыз. Панеліміз барлығы электронды, мультируль, кнопка от полосы және де климат контроль барлығы сенсорлы. Осындай саусақтың ұшымен бассаңыз болады. Мына үстіңгі жағы да барлығы сенсорлы.